Мен облысымыздың дарынды, білімді әрі талантты ұл-қыздарымызбен кездескеніме өте қуаныштымын. Сіздер түрлі деңгейдегі олимпиадалар мен жарыстарда облыстың мерейін асырып, жеңістің жалауын желбіретіп жүрсіздер. Бұл жеңіс сіздердің терең білімдеріңіздің жемісі, ұстаздарыңыздың да нәтижесі жұмыстар. Еңбектің ең үлкені бұл білім. Осы кездесуге келіп отырған дарынды оқушыларымыз биылғы жылы халықаралық, республикалық олимпиадалар мен ғылыми жарыстарда 331 медальді иеленді.